Сериал, яғни бұл сериалдың аты «Отбасы» деп аталады. Достар, бұл сериалды көрместен бұрын ең алдымен маған тіркеліп, лайк басып, қолдап кетесіздер деген ойдамын. Және де, достар, білесіздер, Аватар Ворлдта андай екі қабат аналардың киімі болмайды, сол себептен мен көп жасаған жоқпын. И екі қабат ананың киімі тек қыдырған кезде ғана бар. Ал ендеше біз бастаймыз, кеттік. Достар, тағы звукқа мән бермейміз. Ой, таң атты ғой, қой, қызым ұйықтай берсін, ал оған дейін мен так так вот қыдыратын киімдер мына қойған сияқтымын мен киімдерді, сол себептен осыны киеміз. Мынаны қоя салайықшы. Ой, қой, так, тәпішкемді, так, мынаған ауыстырып алайын, шөкімді қойып қояйын. Ал мен барып шай дайындайық. Так, мына алайын, так, бастан қостым. Болды, так, мынаның астына қояйықшы. Сосын біресе мынаның асты пустой да, қойып алайын. Так, шашты тарап алайын және жуып алайын. Ал мен енді тездетіп барып шайды дайындайын. Ал енді мен екінші этаждан түстік, шай дайындаймыз. Сковородканы аламыз. Так, не қуырамыз? Жұмыртқа қуырайын ба? Жарайды, жұмыртқа мен нан нан істей саламыз. Аха, енді так, нан қыздыратын. Тойып болдым. Енді менің қызым тұрам дегенше теледидар көрейікші. Теледидардың, ой, осы қалалықтарда бір біз де жүрміз ғой мына қалада, үндемей ақ карантин, карантин деп қояды. Жарайды, қой, қызды тұрғызайын. Қызым, ау, не болды, анашым? Жақсы ұйықтап жатқан келе жатқан едім ғой. Тұр, жүр, шай ішеміз. Тух, бір, жарайды, қазір барамын. Ұйықтап қалма, қызым, тұр, ұйықтап қалма, қызым, тұр, ұйықтап қалма. Әйтеуір мен ғана істеуім керек. Так, осыны киіп алайыншы. Ал мына екеуін жууға шығарамын. Орнына тұр екен ғой, мен таппай жатсам. Ой, анашым қолмен жуа салады ғой, одан да бетімді жуып шығайын. Щетканы неге сонша төбеге қойған? Жарайды, алдыменен мен тісімді жуып алайын. Болдым. Сүлгіні жерге қоя салайықшы. А, болды, мен таңғы асқа болдың ба, қызым? Жүр. Стой, сіз мені әлі күтіп тұрсыз бе, бара бермейсіз бе? Той, осы қызым да бір. Қызым, болсаңшы, мен сені күтіп тұрмын. Қызым, қызым, қызым. Мына тамақ менікі ма? Сэндвич жақсы көремін ғой мен. Басымнан шешші. Жарайды, жей ғой. Болды, анашым, банан қайда тұр? Той, қызым, банан жейсің бе? Міне, банан, қалағаныңды алып жей бер. Ту, бір, анашым, бұл банановый кекс қой, иә? Иә. That's nice. Болды, анашым. Қызым, мына жинасашы. Ту, анашым, мен жинау білмеймін ғой. Ма, онда мынада бар, келе ғой. Жарайды. Осы сіңлім қашан екен? Інім бе? Ұқсайтын тіл. Жүре ғой, қызым. Мам, той, не болды, қызым, тағы? Шопинг аралайықшы. Ту, қызым, білесің ғой, қазір әжемнің үйіне барамыз. Не, әжемнің үйіне барамыз ба? Уа, әжемнің үйіне қатты барғым келеді. Не үшін барамыз? Той, қызым, қойшы, болды. Мен де барғым келеді әжемнің үйіне. Барамыз, әрине. Вот, жүр, кеттік, киімімізді ауыстырайық. Жүре ғой. Мен мынаны киемін. Жарайды, қыстырғышын қоя ғой. Так, киім тағайын. Аха, так. Анашы, мен мынаны киемін. Так. Жарайды, кисең, кие ғой. Ну, менің осы қызыл көйлегім киемін. Ай, болмай қалды, иә. Жарайды, одан да мен қара көйлекті киейін. Бәрін, мама, шашып тастапсыз ғой. Әрине. Болдық. Жүре ғой, қызым. Так, бұны емес, мен мынаны тағайын. Или болмай қалды ма? Болмай қалды. Жүре ғой. Так, тапочкаңды ауыстыр. Ой, мама, мен домашний шығып кетіппін ғой. Ой, бір қызым, сен де. Кеттік, жан. Мама, планшетім. Жүре ғой, кеттік. Ой, менің қыздарым қашан келеді екен, бейшара, күнде отыра беріп. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Анашым, қалайсыз? Ой, келдіңдер ме? Жаным, апа. Аружан. Мына, келіңдер, отырыңдар, ішіңдер, бассейнге түсіңдер. А, ну, болмайды ғой, анашым, маған. Иә. Апа. Тут не болды, қызым? Мен не жеймін? Сосиска ма? Иә, иә. Үйде анам қуып бермей ме? Жоқ, бізге бір сосиска, бізге сосиска и банан и балық бере сал қуырып, сосисканы да қуырып бер и үш сок бере сал. Алма мен апельсин, жүзім, үшеуінен бер. Ой, мама, мен мына құлағыма жақпай жатыр. Ей, анаған айтшы бір. Болды, қойсын да, сен жеп кет бар. Ей, қойсын. Ау. А, жарайды. Мен үйлерді тазалай берейінші. Маған не деді осы? Есімнен де шығып кетейін деп жатыр ғой. Балық и сосиска. Қияр деді ма, банан деді ма? Жарайды, қияр апара берейінші. Қияр деген сияқты еді ғой. Енді қияршка. Бұлар қуырылам дегенше, мен сосиска қуырылам дегенше, мен осылай апарайын. Не дайын? Қияр кімге? А, маған. Қоя сал. Бұл не, балық? Айтып жатыр қой саған, қоя сал деп. Так, сосиска қуырылыпты ғой. И шырынды. Алманы мен шырынды істеп берейін. Болдым енді, барлық не әкелейін ба? 100 алмаға да келдім, әкелейін ба сізге шырын? Мен ішпеймін. Ішесің бе? Жоқ, ішпеймін. Ха, жарайды. Аха, келіңдер, отырыңдар, жейік. Иә, иә, мама, ішеміз ғой. Басқа не жаңалық? Сізден сұрайын дегенмін ғой. Солай, жаңалық жоқ, не істейміз? Басқа жүреміз да үйде құр. Сол бізде жүретінбіз. Мен ұйықтап алайыншы. Ой, жаным, жарайды, анашым, біз кетейік қой, үйде тірліктер деген бастан жатыр. Ей, біраз болып қойдыңдар. Жоқ, енді үйде тірліктер бастан ашып қалай отырамыз? Кейін келіп асықпай отырамыз. Аха. Мама, не болды, не үшін дейді? Ішім де ауырып бара жатыр. Ой, осы жақта жатып кетпедіңдер ме? А, жоқ, барайық үйге. Ертең оқу дегендей. Жүр, қызым, болды. Ей, қызым, не болды? Ештеңке. Үйге жеттік пе, анашым? Иә, иә, жеттік. Жүрші, қызым. Ой, біз де шаршап жатырмыз, сен ғана емес. Кеттік. Шаршаған ау деймін. Ой, қоямын енді кейін. Достар, екінші серия шыққанын қаласаңыздар, ендеше маған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ертең шығады.